Ал Ақтөбе әлемнің әр түкпірінен өз жерлестерін жинағалы жатыр. Жақында облыс орталығында туған жер республикалық форум өтеді. Арысы Америкадан, берісі ТМД елдерінен 300-ден астам қонақ келеді. Олар әр салада белгілі бір жетістікке жеткен танымал ақтөбеліктер. Кәсіпкер, меценаттар, ақын жазушылар, ғалымдар мен спортшылар туған жерде бас қосады. Әлемнің озық медициналық орталықтарында еңбек етіп жүрген дәрігерлер 25 күрделі операция жасайды. Ғалым оқытушылар жастарға дәріс оқып, шеберлік сабақтарын өткізеді. Форум аясында қонақтар бірнеше әлеуметтік нысанды аралайды. Оның ішінде жекпе-жек сарайы, шығармашылық академиясы мен Жұбановтар әлемі орталығы бар. Жалпы туған жер бағдарламасы бойынша биыл құны 3 миллиард теңгеге жуық 555 жоба іске асуы тиіс болса, оның 300-ден астамы ел игілігіне берілді. Бұл жобалардың барлығына жеке компаниялар мен меценаттар қаржылай қолдау көрсеткен. Үлкен сайт жасаған болатынбыз, жерлестер деген. Бұл сайтқа біз толық біздің осы Ақтөбе өңірінен шыққан белгілі азаматшалардың тізімін анықтап осы сайтқа кіргізген болатынбыз. Форумның негізгі мақсаты ол туған жерге деген ықылас пен патриотизмді қалыптастыру, бизнес әлеуметтік жауапкершілігін арттыру, мемлекеттік жекеменшік әріптестік механизм және өңіріміздің әлеуметтік экономикалық дамуына жағдай жасау. Керемет ғажайып ғимарат салынватыр, Жұбановтар әлемі деген. Онда не жастарды шақырып, жастарды қызықтырып, соларға ғылымнан, өнерден әртүрлі көмек көрсетіп, әртүрлі консультация беріп, осындай біз Жұбановтар әулетіміз, осындай жоспарлаватырмыз, жұмысты өткізуге жоспарлаватырмыз.